Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Мектептердің үлгерім туралы есебінде кішкене қателіктер бар екен. Қазір бір мектепті ашып отырмын. Мектептің үлгерімі мен мектепті таңдап есепті құрастыру кезінде байқасаңыздар, мына жерде бағалар көрінбей жатыр. Негізі бұл жерде үздік оқушылар бағасы пайызбен көрсетіліп тұру керек. Үлгерімі жақсы оқушылар, орташа оқушылар, төменгі оқушылардың бағалары көрсетіліп тұру керек. Дегенмен, ешқайсында баға жоқ. Бұлардың бәріне баға болу керек. Не себептен бағалар жоқ болып тұр? Әр сыныптың ішіне кіріп, тексеріп шығу керек. Мысалы, қазір 2-ші А класында, 2-ші А сыныбына кіретін болсақ, есептерді құрастыру кезінде қандай кемшілікке жол қойғанын көре аламыз. Әдебиеттану, әдебиеттік оқу бағаларын қойған, дене шынықтыру қойып шыққан, дүниетану, дүниетану қарасаңыздар ештеңе қойылмаған. Егер бұл пәнге 1.90-да баға қойылмайтын болса, бұған сіз шықса қойып шығу керек. Қазір айтамын, оған бөлек тоқталамын. Еңбекке баулу, міне мысалы, мына жерде сызықшалар қойылып тұр. Дұрыс деген. Жаратылыстану, тоже сызықшасы жоқ. Көркем жазу бар, сызықшасы тұр. Қазақ тілі. Қазақ тілінде бір балаға, Мұратханова баға қойылмаған. Егер бір балаға баға қойылмаса да, сіздің мына жердегі есебіңіз дұрыс шықпайды, мүлдем шықпайды. Сондықтан мұқият болыңыздар, әр бір балаға кіріп, сыныптың ішінде қай балаға баға қойылмады, соны байқаңыздар. Әр пән бойынша музыкада сызықшалар тұр. Орыс тілі пәні мұғалімі екі топқа бөлінеді. Бір топ қойған, екінші топ қоймаған. Соны қарап шығыңыздар. Бәрі қойып шығу керек. Мына жерде 9 оқушыға қоймаған орыс тілі бір топта. Өзбек тілі қойған, өзін өзі тану қойып шыққан. Сызықшаларын шетел тілі бұл жерде де сондай 2 топқа бөлінеді. Бірінші топ қойған, екінші топ бағасын қоймаған. Осылардың бәріне баға қою керек. Сонда сіздердің мына жерде оқушылардың, үздік оқушылардың саны шығады, пайызбен көрсеткіш. Жақсы оқушылардың, орташа, төмен оқушылардың мына жердегі бағалар көрініп тұрады. Енді екінші мәселе, жаңағы мына сызықшасы неге пайда болмай жатыр. Бұны енді сіздер журналға кіресіздер. Мектептің журналына кірсеңіздер, мектептің журналында екінші мысалы А класы ғой, жаңа екінші А класында жаратылыстануда жаңа жерде бізде міне жаратылыстануда сызықшасы жоқ болып тұр. Жаратылыстануға басасыздар. Жаратылыстану мысалы 1.90. Мына жерде 90-ға баға қойылады деп жазып қойғансыздар. Егер бұл жаратылыстануға баға қойылмайтын болса, сіздер жарты жылдық деген белгілі қойсыздар. Міне енді ғана мына жерде сызықша пайда болады. Міне сызықша пайда болды. Әр мектеп бір аптасына бір рет болатын сабақтарды осындай мына жерде 90 емес жарты жылдық деп бұрып қою керек. Осы жерде қателіктер кеткен. Және де ең басты мәселе, баға қойылмаған пәндерге баға қойып шығу керек. Мына жерде үлкен қателікке жол қойған шетел тілі, орыс тілі пәні мұғалімдері. Енді әр бір классқа кіріп,
Әр бір сыныптың ішіне кіріп, қойылмаған бағаларды қойып, мына жердегі көрсеткішті көрсетіп қойыңыздар. Сонда ғана біз сіздердің бағаларыңызды көре аламыз. Соны жөндеп қойыңыздар барлық мектептер.